Сәлем, достар! Сіздермен Арманита деп бүгін біз Майнкрафтты талқылайтын боламыз. Алдыңғы серияда есте болса, мен бір Қойыңдаршы. Алдыңғы серияда есте болса, мен бір үй салған болатынмын. Бірақ ол үйді мен динамитпен дарып тастадым. Өйткені ол үй маған ұнамай қалды. Сонда да мен алмазный үй салуды шешіп кеттім. Мен алмазный үй салдым, өзіңіз көріп тұрғандай. Үйсі үйімді қорға қойдым. Міне, өзіңіз көріп тұрғандай, менде лава бар. Лаваның арқасынан менің үйіме ешкім кіре алмайды. Үйсі, міне, өзіңіз қазір көресіз. Міне, міне, мен қазір мына сундукты ашқанда жалғастыратын боламын. Міне, өзіңіз көріп тұрғандай, мен қаншама зат тастадым. Өзіңіз көріп тұрғандай, мен қаншама зат тастадым. Уау, мен қаншама зат алдым. Соның арқасынан мен соның арқасынан көп нәрсе алдым. Жарайды, мен қазір өмір бармен ойнап жатырмын. Сағат Қалай екен? Жақсы демалдыңдар ма? Сағатты бұлай қоя салайық. Жоқ, олай қоймаймын сағат. Өте істемей қалуы мүмкін. Ал енді мына үйімнен қалай шығамын? Иә, мен білемін. Өйткені үйімнен былай шығамын мен. Ей, сағат шығып кетеді. Тез шығады. Ей, ей, болды, мен ойладым ғой, істемей қалды. Ана ұзын нәрсе не деп ойласаңыз, ол бассейн. Қазір мен бассейнге барамын, өзіңіз көріп тұрғандай. О, ең болмағанда мен лаваның қасына түсіп кете жаздым. Яғни лаваның дәл үстіне. Ой, өмір жоқ қылу керек. Жоқ, өмір жоқ қылмау керек, өйткені өмір маған керек болады. Керек. Кім нәрсе өмірдің бәрі мені түйе. Паук, бергелі. Механ, механ. Жоқ, жоқ, ана, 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 мен сені қолмен кесемін. О, болды, ана қолмен тесіп өлтіріп алған дейсің ғой. Өйткені мен пауктарды жеп қоямын. Ана бассейнге дейін секіріп көрейік, өйткені мен мынаны қанша бұл мен аны қанша сағат жасадым, өзіңіз көріп тұрғандай. Айтайын ба, мен оны 1000 сағат жасадым, кәдімгідей 1000. 1000 деген ол көп сағат. 1000-мен бірге жасадым сағат. Мә, оны жақсы болады деп ойламаппын. Мана, а, тоқта, құлама, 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 құлама. Міне, қазір мен өзіңіз көріп тұрғандай бассейнге секіріп көремін. Бірақ өліп қалмасам болғаны. Ой, қаным асып кетті. Қазір мен үйге батып келейін. Қазір мен үйге батып келгенде тағы. Ой, қаным аспапты ғой. Мен ойладым ғой қаным асты деп. Бірақ асқан жоқ екен қаным. Дәл абайлап секір. Абайлап секіру керек мынаған. Давай, секір. Уху! Вау! Достар, көрдіңіздер ме бассейнге секіргенін қандай болады? У, бассейнде күшті ғой. Ана биіктен секірген күшті, бірақ ана бір айға дейін тастау керек еді. Айға дейін мың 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 сағат кетеді ғой, тастамай қояйын. Өзім намаз үйіне кіріп барып, ой, тоқта, темір көрейік па? Темір дедім қалай мен? Өйткені, достар, мен темір дедім бар еді. Достар, мен темір бар. Қазір көрсетемін, яғни кішкентай форма, кішкентай форма дегендей. Менде қазір мынандай бір кішкентай форма бар. Еще мен ит тауып алдым. Менің енді итім бар. Еще менде қора бар. Өзіңіз көріп тұрғандай, қора. Қазір көрсетемін. Қораны көрсеткенде келетін боламын. Әрине, қораны көрсеткенде мен келетін боламын. Қайтып езіп. Достар, мен қорамды таба алмадым. Достар, мен қазір қора тастаймын. Ойбай, деген емес. Достар, мен қазір қора тастаймын ғой, иә? Сол кезде мен мың қора тастаймын. Қазір түн ғой, иә? Сондықтан да мен қазір мың қора тастаймын. Жоқ, мың қора емес, бір. Хотя бы бір-ақ қана қора тастайсың ғой. Иә, достар. Мына көкпен жасай салайық. Жоқ, көкпен жасаған қауіпті сияқты, өйткені өліп қалады тағы да. Ана сиырларым ба, аттарым ба, сондайларым өліп қалуы мүмкін. Енді керек қой ба. Алып кетті, ойбай, әуе, сиым келіп кетті ғой. Тойға келіңіз, емші. Келмесеңіз ренжиміз. Достар, достар, қазір күте тұрсыздар, мен сүйгенде келетін боламын, достар. Достар, мен қазір сүйгенде, достар, мен қазір сүйгенде келетін боламын, қазір. 2000. Достар, мен сүйгендім, өзіңіз көп тұрғанда мен тез сүйдім ғой. Ой, давай, давай, давай. Фатима, Күл деген кино екен таманы. Ол маған ең ұнамайтын кинолардың бірі. Жарайды, жарайды, жарайды. Достар, бірталай түсірем қазір, бірталай түсірем де ұйықтаймын. Бірталай түсіргім келіп жатыр, ұзақ емес, ұзақ түсіруге болмайды. Жоқ, бере алмаймын. Достар, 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 давай. Бере алмаймын. Қайсы жат қой? Достар, давай, давай, бол. Қора тастаймын, ұйықтаймын, достым. Сиырларым, сиырларым, тосқаларым, қойтарым, аттарымды ертең шығара салам. Қазірше мен ұйықтайын. Мен тез ұйықтаймын ғой. Білесіздер ме, достар, мен тез ұйықтаймын. Ұзақ қора тазамай қояйын не дегенмен. Сізде мен қора тасығанды білсе көп тастама Майнкрафтта. Иә, мен Майнкрафтта қора бірінші рет жасап тұрмын. Өзіңіз көп тұрғандай мен Майнкрафтта қора бірінші рет жасап тұрмын. Өзіңіз көп тұрғанда менде Майнкрафт бар. Енді көбісі Майнкрафт бар. Енді көбісі адамдар менде Майнкрафт сұрайды шығар. Егер де осындай видео шыққылары келсе, маған комментарияда лайк басып ұмытпаңыздар. Өйткені лайк, комментарий таспасаңыздар, мен видео түсірмеймін. Егер де Дамантиге лайк бассаңыздар, вообще мен видео ешқашан да түсірмеймін. Жай ғана өзім ойнаймын, түсірмей ойнай беремін. Егер де Дамантама лайк бассаңыздар, лайк баспасаңыздар, видео түсірмеймін. Ұқтыңыздар ма? Жарайды, ұққар. А, әне менің фермам, яғни әне демесеңдер, крипер, крипер, бүлгір, сен басып кеттің ғой. Әне крипер. Міне менің фермам, крипер, күш, жарайды, криперді өлтіре салаймын. Керек мені сасық, боқ көтен крипер. Жарайды, ала салайын аны. Енді ала салайын. Енді қыз күшті сыған мүмкін алсам. Е, бергеле. Неғып мен фермамды көрдім? Тоқта, аттамды неге нәзірге апарып аламасқа? Мен соны түсінбеймін. Аттамды неге осы жерге де, апарып алмаймын? Давай, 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 давай. Давай, шикір. Мынаны бұзу керек пе бірдеңе ғой? Болды, бұзды, ал енді шығып кетеді. Ұзақты сина отқа керек емес ме? Давайте. Десек. Достар. Ура, құлап кете жаздадым ғой әлі бір суға. Достар, қайдадан ана, ана атты жақсы қарауға тура келеді ғой. Тоқта, менің қорам қайда салған? Менде неге қорам қайда салған? Сол қайда? А, мен не екен ғой? Ол қайда қорам? О, енді қайтадан қорам. А, әне, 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 қорам. Е, көптім, көптім. Көптім қорам. Осы ма менің қорам? Әлі әне бөтен қора ма? Мен түк түсінбеймін. Әлде анау түсініксіз бе? Анау менің қорам. Е, е, анау, ана ағасының қасына салыппын ғой, ё-моё. Ал енді қайтадан, ал енді қайтадан достар, қора салам. Е, жарайды достар, сіздермен болған мен қазір Армани. Бәріңізге де сәттілік, сау болыңыздар.